Баршаларыңызға қайырлы күн. Мен Павлодар ауданы Жаңақала негізгі жалпы білім беру мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Камалова Мүгсін Балташевна боламын. Бүгінгі сабағымыз екінші сынып оқушыларының қатысуымен өткен болатын. Пәні қазақ тілі, тақырыбы дара және күрделі етістік. Пысықтау сабағы болғандықтан оқушылар етістік тақырыбын меңгерген болатын. Және де өздерінің білімдерін одан әрі нығайта түскен. Бүгінгі сабағымда көптеген дидактикалық материалдар қолдандым. Оқушылар жеке, жұппен, топпен жұмыс жасады. Тапсырмалар шапшаңдыққа, жылдамдыққа, байқампаздылыққа арнайы жасалынған болатын. Мысалға алатын болсақ, берілген сөздер арасынан етістіктерді тауып алу, дара етістіктерді тауып алу. Одан кейін күрделі етістіктерді тауып алып, суретке сәйкес жабыстыру. Карусель әдісі, стоп-кадр әдістері қолданылды. Ал бағалауға келетін болсақ, екі топ бірін-бірі браслет әдісі арқылы бағалады. Яғни топ мүшелері қарама-қарсы топ мүшелеріне сабаққа қатысқандары бойынша баға беріп, одан кейін браслеттерін апарып берді. Бүгінгі сабақ оқушыларға ұнады. Жалпы сабақ өз мақсатына жетті.